Қазақстан футзалының барлық матчын тікелей эфирде qfutbol.kz сайтында тегін көр. Smart TV немесе смартфоныңа қосымшаны жүктеп, qfutbol.kz-те қосылып, футзалды тамашала. Ассалаумағалейкум, ардақты ағайын, қайырлы кеш қадірменді көрермен барша футзал сүйер жанкүйерлерге жалынды сәлем. Тікелей эфирде Қазақстан біріншілігінің 43-ші туры аясындағы кездесу. Бұл Алматы облысы және олимпиадалық даярлау орталығында қазір Қайрат командасы қарағандылық тұлпарды қабылдайды. Алғашқы кездесу, білесіздер, ертең тура осы уақытта қарымта матч өтеді, бірақ қазір басты назар бүгінгі ойында Айдын Көбейкулов, Әмірхан Тяжбаев және Павел Валяев үштігі төрелік етеді және солардың сырғымен міне матчта басталды. Доп тұлпарда және алғашқы шабуылдардың бірі, алайда дәл осы жас жігіттердің құралған тұлпар командасы ұпай ала екен. Денердің соққысы болды және есеп ашылды. Денердің өте тамаша голы. Матчтың небәрі 4-ші минутында Қайрат командасы гол соғып есепке өзгеріс енгізді. Әрине, бұл тұста Қорғаныстан шығу кезінде тұлпар ойыншылары қателесті және допта Қайратқа беріп қойғаны тағы бар. Олимпиад ресми қолдаумен шектеліп қалмай, елімізде футболды дамытып, жаңа жоспарларды жүзеге асыруға жаңа мүмкіндік беретін компания. Кевин Ариетто және браво! Қандай тамаша гол! Қайрат екінші голдарын соқты. Міне бірінші таймның соңғы 5 минут 18 секунд қалғанда Кевин Ариетто өте әдемі гол соқты. Бұл бірінші голға 8 Дамир Қайырбай, 24 Кевин Ариетто және 3 Арнольд Кнауп. Дамир Қайырбай үшінші голды соғам екен және соққы бағытталды. Есеп 3-0. Дамир Қайырбай допты өзі тартып алды және бұл шабуылда Дамирдің өзі түйіндеді. Есеп ірі болды. 3-0. Айта кетейік. ДНР және есеп 4-0. Тамаша гол. Қайрат командасы екінші таймның алғашқы 3 минутында міне 2 гол соғып үлгерді. Айта кетейік, бұл ДНРдің осы маусымдағы 34-ші голы және ол үздік сұрмергендер кестесінде екінші орынға көтерілді. Қорғаныста сенімді ойнады. Алыста бағытталған соққы және есеп 5-0. Қайрат командасы 5 минутта 3 гол соқты. Бұл жолы Лукас Отаня алыстан тамаша жойқын соққы бағыттап есепті ірі қылды. 5-0. 40 ойында 103 ұпай жинады. Вендел Бекбаевты өте әдемі алда өтті және Венделдің тамаша әдемі голы. Есеп 6-0 және алматылық команда бүгінгі ойынның тағдырын шешкен сияқты. Жеңімпаз кім болады деген сауалға мерзімнен бұрын жауап берген сияқты. Вендел Руслан Бекбаевты паркетке жықты және Алишер алыстан кетпекші болды, бірақ бұл жолы енді ысырық шалынды және матч аяқталды. Есеп 6-0. Алматылық Қайрат командасы міне өз алаңында тұлпарды жеңді және кезекті 3 ұпайларына қол жеткізді. Ертең осы екі жұм арасындағы қарымта матч өтеді. Кешкі сағат 5-те дәл осы алаңда болады. Ал біз қоштасамыз, келесі кездескенше сау болыңыздар. Қазақстан футзалының барлық матчын тікелей эфирде qfutbol.kz сайтында тегін көр. Smart TV немесе смартфоныңа қосымшаны жүктеп, qfutbol.kz-те қосылып, футзалды тамашала.